Алматыда медиа ауданында таңнан бері бірнеше көше жабылып тұр. Қалалық ішкі істер департаментінің хабарлауынша, бұл аумақта жедел іздестіру шаралары жүргізілуде. Бірнеше сағатқа Зинков, Мақатаев, Гоголь және Абдулиндер көшелерінде қозғалыс шектелді. Осы маңайда тұратын тұрғындар мен мекемеде жұмыс істейтін қызметкерлер діттеген жеріне бара алмай қалды. Мен жұмысқа келе жатыр едім, кіргізбей жатыр. Срочно бір жұмыстарым бар еді, қазір отгрузка жасауым керек еді. Сол кіре алмай тұр мына типографияның ішіне. Қашан болатыны белгісіз. Мына көпсі кіремін. Қанша уақыттан бері тұрсың? Бір жарым сағаттай болды. Полиция қоршауы күндізгі сағат 11-ге қарай ғана алынды. Жедел іздестіру шаралары аяқталған соң ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі бұл аумақта күдікті Руслан Күлікбаевтың жалға алған пәтері тексерілгенін мәлімдеді. Қауіпсіздік шаралары аясында көп қабатты үйде тұрып жатқан тұрғындар эвакуацияланған. Сондай-ақ қоршауға алынған аумақта азаматтардың жүріп тұруына шектеу қойылған. Тексеру амалдарын жүргізу барысында пәтердің ішінен қандай да бір заңсыз заттар және де азаматтардың қауіпсіздігіне нұсқан келтіретіндей де заттар анықталған жоқ. Еске сала кетсек, 18 шілде күні күдікті Руслан Күлікбаев Алмалы аудандық ішкі істер басқармасына қарулы шабуыл жасап, 6 адамды жер жастандырды. Руслан Күлікбаев қаруынан қаза тапқандардың 5-і полиция қызметкері болса, 1-і ішкі істер министрлігінің бұрынғы қызметкері. Қазіргі таңда 26 жастағы қаскөйге қатысты қылмыстық кодекстің 8 бабы бойынша іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Жүргізушіге жасалған қарақшылық шабуыл және әйел адамды өлтіру фактілері қылмыстық кодекстің 99 бабы 1 бөлімі және 192 бабы 2 бөлімі бойынша тергелуде. Аталған қылмыстарды тергеу мақсатында ведомствоаралық жедел тергеу тобы құрылды. Перизат Көмекбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.